6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Ай, түнімен сүйектерім сыздап, қақсап шықты. Белімді сыр беріп. Балық жеу керек. Кальций жетіспейді де. Әне қармағың. Бар да балық аулап кел. Е, балық аулайтын бала деп пе мені? Көл алыс, тізелерім қақсайды. Балықтың майы да пайдалы. Өзім барайын ба енді ел жұртқа күлкі болып? Естідің бе, Тоқты? Көлге барып балық ұстайық. Атаға ем болсын. Әйтпесе, ертең бізге шөп жеп беруге жарамай қалып жүрер. Оның рас, Серке, барсақ барайық. Эх, демалыс деп осыны айт. Ал, ұрыста дұрыс жоқ. Әкел әлгі жауын құрттарды. Міне. Ақ балық ау, ақ балық, қармағымды қап балық. Ал қаппаса ше? Қабады, қабады. А, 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 Ал а, тарт қал қане. қимылдап жатыр. А, Бә. О, алтын балық, алтын балық, қарашы, жалт-жылт етеді. Иә, ата қуанатын болды. Мені жіберіңдерші, өтінемін. А, Ой, А. мына балық сөйлеп жатыр ғой. Балықтар сөйлемеуші еді. Мен алтын балықпын. Жіберсеңдер, үш тілектеріңді орындаймын. Үш тілек орындаймын дейді. Ха, тапқан екенсің ақымақты. Қысқасы, бес тілек орындайсың. Әйтпесе, қуырып жейміз. Солай ма, Тоқты? Мен балық жемеймін ғой. Ой, сен де атаға алып барамыз. Солар жейді ғой. Бес тілек көп қой. О бастан үш тілек орындап жүрмін. Олай болса, мен үш тілек, Тоқты үш тілек. Орында да кете бер. А! Не боп кетті өзі? Алты тілек болды ма? Лимит үш тілек. Болмаса, қуырып жей беріңдер. Қап мынаны, я. Не істейміз, Тоқты? Білмеймін, Серке. Жібере салайық та. Басқа жай балықтар түсер тағы да. Жоқ. Бұл барып басқа балықтарға айтып қояды. Көзінен көріп тұрмын. Мә! Жарайды. Сендер үшін тағы бір тілек қостым. Төрт тілек айтыңдар да, жіберіңдер мені. Мә! Жан тәтті. Енді сен маған дәмді шөп тауып бер. Дәмі ерекше болсын. Мен алдымен оның дәмін көргім келеді. Мінекей. Ащы ғой мынау. Болмайды. Бір тілек кетті, үшеу қалды. Қалайша? Тоқты. Мынау бізді алдап тұр. Меніңше, дұрыс айтып тұр. Сен шөп дедің, ол берді. Ой, сен де маған емес балыққа жақтасқаның не? Жарайды, былай етейік. Менің алдыма әлгі қасқырларды алып келші. Көрейік. Тоқта, олар қауіпті ғой. Әкел, әкел. Бірақ олар қойдан да жуас болсын. Менің алдымда бастарын исін. Бұл екінші тілек. А, Серке, Тоқты. Бұлар қайдан жүр? Бұл біздің түсіміз ау. Түс болса да жеп, қарын тойдырып алайық. Е. Үй, үй. Ойбай. Ал енді билеп берсін. Қане, билеңдер. Билегеніңіз. Бұл үшінші тілек. Ой, сен де бір есептесіп қалған балық екенсің. Билесін қасқырлар. Қатырдай биді. Ал енді Сен үш тілек айттың. Түкке пайдасыз тілектер. Енді мен айтам. Мазақ еткенді көрсетейін. Айта ғой. Сөйт те қораңа қайта ғой. Қазір сәл ойланып алайын. Тезірек ойлан. Ауа жетпей жатыр маған. Тоқты, қасқырлар келсін. Құйрықтарынан тебейік жақсылап. Жоқ. Былай ет, балық. Болды, орындалды. Ал енді мені суға жіберіңдер. Төрт тілектің бәрін орындадым ғой. Жарайды. Бар, бар. Енді ұсталса, 10 тілек орындайсың. Ұқтың ба? Ақымақ теке. Әй, кемпір, менің белім жазылып кетті. Міне, қарашы, тіптен ауырмайды. Е, жақсы бопты. Онда барып құдықтан су әкеле қойшы кәне. Әкелемін, несі бар? Аха. Жарайсың, Тоқты. Сенің тілегің мықты тілек болды. Ал бірақ менің тілегім де жаман емес ей. А? Мә.